Арнамызға жаңа қосылған барша көрерменге таң шуақты болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, жағымды жаңалықтарға толы болсын деген ақжарма тілегімізді арнай отыра. Біз эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар, қонақтарымызбен таныстыра өтейік. Алдыменен айта кететін нәрсе, 5-9 шілде күндері Түркістан облысында жасөспірімдер мен юниорлар арасында өткен ұлттық спорт түрі жекпе-жектен Қазақстан чемпионаты өткен болатын. Аталмыш чемпионата чемпион атанып келген қос бірдей спортшымыз және оның жаттықтырушы бүгін бізде қонақта. Ендеше таныс болыңыздар. Құрама команда жаттықтырушысы Мұқашев Алтынбек және де чемпиондар Абзал Ұлы Әли Жеткерген Мейрам. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң, рахмет. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Ұйқыларыңыз қанды ма? Әрине. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Ең алғашқы кезекте Алтынбек мырза өзіңізге сөз кезегін бергіміз келіп отыр. Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Түркістан облысында 5-9 шілде күндері деп айтқан болатынсыздар. Аталмыш жарыс қалай өтті? Осыдан бастайықшы ең алдымен. Аталмыш жарыс жоғары деңгейде өтті. Біздің құрама командадан Ақтөбе облысының құрама командасы 18 спортшы алып барып қатыстырдық. Оның ішінде 5 спортшымыз жүлделі орынға ие болды. 3 баламыз чемпион атанып, 1 баламыз күміс жүлдегері және 1 баламыз қола жүлдегері атанды. Командалық есепте біздер 5-ші орынға орналастық. Қанжығаларыңыз ойланып келіпті ғой, біраз адам жүлдемен оралыпты. Ендеше құттықтаймыз. Сіздің жаттықтырушы болып жүргеніңізге қанша жыл болды? Менің 2015 жылдан бастап жаттықтырушы болып жұмыс жасаймын. Қазіргі таңда Нұрсити ықшамауданында Самат Қазиев атындағы спорт клубымыз бар. Жертөреде. Қазіргі таңда ояқта 100-ге жуық спортшы бала жаттығыватыр. Әрбір саладан, мысалға, кикбоксингтен, тағы да жекпе-жектен, мойтайдан балдарым чемпионат Қазақстанға қатысып, жүлделі орындарға ие болды. Енді әңгімеміздің барысын, сұхбатымыздың басын біздің чемпиондарымызға бұрайық, иә? Енді жақында өткен осы бір жүлделі орынмен қайтып келген екенсіздер, осы бір жарыс сіздерге қалай болды, қалай өтті? Сол туралы. Жарыс жоғары деңгейде өтті. Барлық қарсыластарымыз мықты болды, жақсы дайындалып келген. Оңай қарсылас болмады. Жастарыңыз нешеде? 15-те. 15 жаста Қазақстан Республикасының чемпионатында чемпион атанып келіп отырған қос бірдей спортшымызды алған жүлделі орындарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Енді бұл ұлттық спорт түрі жекпе-жек деп айтып жатырмыз. Қанша жылдан бері қатысып жүрсіздер бұған? Осы неге жекпе-жекке қатысып жүргенімізге 3 жыл болып қалды маған. Осы спортқа келген әкем, дайында жүрген тренеріме рахмет. Басаған шығар? Менде 2020 жылы бастадым карантин кезінде. Балдармен бірге қатысып бастадық. Сіздің де бір 3 жылдық еңбек өтіліңіз бар деп айтуға болады, иә? 4 жылдай болып қалды. 4 жылдай болып қалды. Енді негізі спорттың түр-түрі көп қой, әсіресе жекпе-жектің түрі көп деген секілді, не себепті осы ұлтты жекпе-жекке тоқталдыңыздар? Өйткені жекпе-жек деген шектеліп қалмайды, ол аяқта қолмен де, аяқпен де, күресуге де болады. Мысалы, боксте тек қолмен ұрасың, жекпе-жекте барлығы бар деген сияқты. Күресте күресу керек болады, ал жекпе-жекте кез келген төбелес сияқты сала бересің бе? Жақсы, сіздің жауыңыз? Себебі осы спорт өзіме жақын, және қызық, сол үшін осы спорт қайын. Алтынбек мырза, енді өзіңіз айтыңыз, жалпы осы спорт түріне деген қазіргі таңда жастардың қызығушылығы қандай, бет бұрысы қалай? Қазір жекпе-жек ұлттық спорт түрі өте қарқынды дамып келатыр деп айтуға болады. Қазіргі таңда көптеген мына жастардың бәрі қазір деген көріп отыр. UFC деген мына біздің қазір ережесіз жекпе-жек, мына UFC, мына дамып жатқан жақсы-жақсы спорт түрлері ғой. Әлемдегі қазіргі айтуға болады, ең бірінші жаңағы тұрған бокстен кейін тұрған спорт түрі деп айтуға болады. Жаңағы ережесіз жекпе-жек қазір мына көбісі телевизор қарап, UFC-ді қызығып, жаңа Хабиб деген мықты-мықты спортшыларымыз бар. Соларға еліктеп, қазір көп спортшыларымыз осы ережесіз жекпе-жекті таңдайды. Біздің мына жекпе-жек спорт түрі
жанага прямой ткили путь тидо, ткили путь жанага жогара жанага UFC-га баруга ткили путь балдардың мұны тәрбиелеп жатқан балдарын. Серпе болады, баспалдақ болады деп айтуға болады, иә? Сіздің қанша жылдық еңбек өтіліңіз бар? Жаттықтырушы ретінде және сізде жас спортшы ретінде бастадыңыз ғой, иә? Мен өзім тоже бір 8 жасымнан бастап кикбоксингпен айналыстым. Бір 19 жасыма дейін дайындалдым. Содан кейін ол кезде спортқа деген көп көңіл бөлген жоқ. Ол кезде біздің кезімізде 2000 жылдардың бастарында отбасылық жаңағы жағдайларымызға байланысты жұмыс істеу керек болды. Әке-шешемізге көмектесу керек болды. Сол себепті спортпен қойып жұмыс істеп, содан кейін 2015 жылдан бастап жаттықтырушы болып жұмысқа кіріп, қазіргі таңда шығыстық спорт түрі бойынша жаттықтырушы болып жұмыс жасаймын. Мектепте мұғаліммін. Дене шынықтыру? Дене шынықтыру пәнінің мұғаліммін. Сосын қазіргі таңда спортшыларымды алып жатқаныма осы 4-5 жылдай болып қалды. Кішкентай балдарымыз да бар. Соларды өсіріп, жақсылап тәрбиелеп, спортқа деген қызығушылықтарын арттырып, тәрбиелеп келатырмын. Енді қазіргі таңда көбіне ата-аналар балаларын осы спорт түріне беруге кей уақытта қорқып қалып жатады. Енді баланы шынықтырады дегенменен оның бір басқа да тұсы бар, яғни бала соққа алады деген секілді, иә, осы күресу барысында немесе одан да бөлек. Енді осы жекпе-жекке баланы неше жастан бастап тәрбиелеген дұрыс? Негізі бала кішкентай кезінен тәрбиеленген дұрыс. Бала оны біздер Қытай бала келгенмен оны түгелестіріп қоймаймыз. Оған тапсырма береміз, жаттығулар. Бала сосын көзбен де көріп үйренеді. Сол көзбен көріп үйренген Қытай кезінен бастаған баламен 12-13 жасында кітап бойынша келген баланың айырмашылығы өте зор деп айтуға болады. Мына бала уже тәжірибе өтіп, уже бүкіл нелерінен басымды болады. Көбінесе басымды болады, Қытай кезінен дайындалған дұрыс деп ойлаймын. Сосын баланы онда біздер келіп, оны түгелестіріп қойып, басына соққа алатындай қылып, онда нелер бермейміз, жаңағы тапсырмалар. Оларға жайлап үйретеміз, сосын Қытай балдарда, оларда жаңағы соққа, сотрясение дейді ғой, сотрясение алатындай, оларда ондай удар болмайды қазіргі кезде, кішкентай кезінде. 14 міне осындай уақыттарда уже балаға ерекше көңіл бөліп, жаңағы қатты соққа алып қалмайтындай ол жаңағы молодежка, жасөспірімдер жастардан өтіп кетсе, сол кезде бала өзін толық көрсете алады деп ойлаймын. Ұлттық спорт түрі жекпе-жектен Қазақстан Республикасының чемпионатының ұйымдастырылып өткізіліп жатқанына биыл бірінші жыл емес, алғаш рет емес, бұған дейін де ұйымдастырылып өткізіліп келді. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған жас спортшылар өзінің қарқынды еңбегін, белсенділігін көрсете алды. Жаттықтырушы ретінде сізге қойғым келеді, сіздің алдыңызда тәлім-тәрбие алып жүрген жас шәкірттер қандай деңгейге жетті? Бұл сізге қойылатын алғашқы сауал, және спортшыларға қойғым келеді, сіздердің алғаш қатысуларыңыз ба бұл чемпионатқа, әлде бұған дейін республикалық, халықаралық деңгейдегі жарыстарға қатыстыңыздар ма? Қатыстық. Бұған дейін, қатыстық. Қай жерде, қалай болды? Алдыңғы жылы Алматы облысына бардық, және Қордай облысына, Қордайға бардық. Қазақстан чемпионатына. Бірге бардыңыздар ма? Қандай орын алдыңыздар? Жүлделі орын иелендіңіздер ма? Қордайға барған кезде чемпион болдық ол кезде. Ол кезде чемпион болды. Қазіргі таңда Мирам үш дүркін Қазақстан чемпионы, Али биыл чемпион болды, алдыңғы жылы күміс жүлдеге ие болды. Шатаспасам, күміс жүлдегері Қазақстан чемпионатының. Бұл спорт түрі енді өте барлық спорт түріне қарағанда кішкене қиындау. Сосын мына жерде уже жаңағы барлығы бар ғой, тек қана қолмен бокс еспей, күресің де бар, төбелесің де бар, жатып та жаңағы партерде де добивание жаңағы жатып та ауруға болады. Әдістері көп, сондықтан бұл спорт түрі өте ауырлау, кішкене қиындау деп ойлаймын. Шетелдерге шықпадыңыздар ма? Қазіргі таңда шетелге шыққан жоқпыз. Бір MFC деген жаңа Мерген Файтерс жаңа өтеді.
сондай бір промоушн жастарға арналған, соларға қазіргі таңда мерам бір жекпе-жек өткізді, профессиональный. Алдағы уақытта көре жатамыз, әлде де бұлардың жасы кішкентай деп ойлаймын. Ертең шамалы өскеннен кейін шетелдерге де шығамыз деп. Жалпы енді алға қойған жоспарларыңызды бөлісе кетсеңіз. Алға қойған жоспарларымыз болса, жоспар көп. Алдағы уақытта үлкен белестерді бағындырамыз деп ойлаймыз. Жастар, жас балдар болғасын, қазіргі таңда жас өспірімдерден бастап, соларды жоғары деңгейге көтеріп, тәрбиелеп, енді алдағы уақытта жаңағы үлкен додаларға қатысамыз деп сенемін. Сіздерге сәттілік тілейміз. Ендеше соңғы сауалды жас чемпиондарға қойғым келіп отыр. Алға қойған негізгі армандарыңыз қандай, қандай маман иелері болғыларыңыз келеді? Көбіне спортқа жақын жандар спорт саласымен кеткісі келеді. Ағайларыңыз сияқты жаттықтырушы болғыларыңыз келе ме? Әлде таңдап отырған мамандықтарыңыз басқа ма? Спорт саласына кеткіміз келеді. Жалғас Шымалов, Сергей Морозов, Шавхат Рахман сияқты UFC төрінде өнер көрсеткіміз келеді. Сіз? Мен алдағы уақытта сол UFC-ге бір промоушндарға шығып, әлемге Қазақстан туын көрсеткім келеді. Керемет. Ендеше біздің студиямызға келіп сұхбат бергендеріңіз үшін арнайы алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта сіздерге тек сәттілік тілейміз. Неге жігіттеріміз тек осы спорт саласында биік белестерге жетіп, көк туымызды көкке желбіретіп жүре берсін. Бір жаңағы ағаларымыз бар еді, біздерге демеушілік көрсетіп жүрген Ақтөбе облысының жекпе-жек федерациясының президенті, қазір қалалық мәслихат депутаты Таханов Қайырбек ағамыз, сол кісіге рахметімді айтқым келеді. Үлкен жаңағы спортқа деген осы жекпе-жек спорт түріне қосып отқан үлесі зор. Сосын және де осы қасымызда ағайымыз бар, Сарин Алиби ағайымыз. Ол кісі де біздерге көп тәжірибе берді. Сол кісілерге алғысымды білдіргім келіп тұр. Рахмет сіздерге де келіп сұхбат бергендеріңізге, және осынау жас чемпиондардың алдағы уақытта өнер көрсетіп, чемпионаттарда чемпион атана беруіне қолдау етіп жүрген ағаларымызға бізде ендеше ризашылығымызды білдіреміз.